Ассалаумағалейкум біртұтас қазақ елім. Ата-бабаларымызды еске алып, бір көршілер шақырады. Сонда Құран жаттамасаңыз да өзіңіз оқысаңыз, мысалы, ол бағана бір молдаға сіз душар болмайсыз. Немесе осы Құранды жаттап алу керек, ағайындар. Екіншіден, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Бойдақтық өмір кешіп жатырмын. Жас болса келіп қалды деген сияқты сондай бір қыздар, келіншектер болса хабарласыңыздар. Үшіншіден қараңызшы, қаймаққа не үшін қасық керек, салатқа не үшін қасық керек, вареньеге не үшін қасық керек. Именно шай армейский да, армейский мына қасық. Қараңызшы. Ал енді бәріне де бір комментарий жазып кетіңіздер. Мына бұда мен ертең не жасаймын? Мен жинап жатырмын дәл. Таспиқ не үшін керек, ағайындар? Таспиқ Алланы ұлықтаймыз, Аллаға зікір айтамыз. Ағайындар, зікір тартып, бағанағыдай Алланы ұлықтаймыз. Субханаллах, алхамдулиллах, ля иляха иллаллах деп 99 Алланың есімі бар. Енді ағайындар қараңыздар, мен не айтайын дедім мына жерде. Құран бір, екіншісі біреуге мешітке барып имам іздемейсіз, бастыңызды сәждеге теңізіңіз. Үшіншіден міне қараңызшы, мына қасықпен алып, құттай балдарға айтамын, мына салатты алып жеп, ол мына қасықты қазіргі балдар беті былғамайды. Бізде баяғыда бір қасық болды ғой бәрімізде, солай емес пе? Сосын мына дастарханда отырып тәрбие беру керек. Мұғалімдер бар, тиктокта секеңдеп жүрген неше түрлі адамдар бар, бірақ әрі өзі жауап үшін жауап береді. Менің айтпағым, менің парақшама тіркеліп кетіңіздер, лайк басыңыздар, эфир таратыңыздар. Талбезіктен же болмаса шөптің басы қозғалмайды деген сияқты. Мынаған қанша тұрады? Қаймақ неге птица фабрика жасамаймыз? Неге окорочканы сатып алу керекпіз Ресейден? Немесе қаймақты Ресейден, сүтті Ресейден неге алу керекпіз? Салатты не үшін Ресейден аламыз? Жазып кетеміз. Ағайындар, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Хабарласыңыздар. 87 47 658 3101. Маған сосын жерде жүргенде маған шай құйып беріңдерші. Қайнап тұрған шай керек, ағайындар. Қайнап тұрған, маған қайнамаған шай береді. Ресторанға бардым, кеше бір шайханаға бардым. Шай қайнамаған, тағы бір жерлерге барам. Кеше әкеледі шайды. Қыздар деген қазір мына қадеде, садақаларда босады ғой қолдары деген. Хотя бір шайды заварканы қара шайға қойып, кипяток толтырып қойыңыздаршы. Ел аман, жұрт тыныш болсын, аман болайық.